How are you? What is a day today? Сабақта отырмасаңыздар, онда шығыңыздар. Жауап бермейтін болсаңыздар. How are you today? Is it clear for you? Сіздерге барлығы естіліп тұр ма? Естіліп тұрса, жауап берсеңіздерші, не істеп отырсыздар? Жауап беріңіздер. Good morning, teacher. Камераларыңызды қосыңыздар. Okay. What was about our previous lesson? Біздің алдыңғы сабағымыз не туралы болды? Do you remember? Мен өзімен өзім сөйлесіп отыратын болсам, онда сабақтан шығасыздар. Мен қазір өшірем сабақты. Ал сіздерді қатыспайды сабаққа деп айтам. Ай, дүкені, аялдамасы, остановка, магазин, 12 месяцев. Okay, today we are going to start the lesson about capabilities of human brain. It is to investigate and report on the functions of the brain. What is a brain? What is the capabilities, guys? Brain дегеніміз не? Capabilities of human brain. Қалай аударамыз біз? Okay, I'm waiting for you. Бексұлтан, capabilities of human brain, ол не екен бізде? Brain дегеніміз не жалпы? Brain деген ми ма? Ми, аха. А capabilities дегеніміз не екен? Мидың мүмкіндіктері деген сөз, иә? Okay, today's learning objectives, guys, it's understand the specific information about the capabilities of human brain, and you will be able to and have to able to name symptoms of brain and the functions of the brain. Okay, what about this picture? What do you think? What is this? Мына суретке қарап сіздер не айта аласыздар? Суретте не тұр? Бейнеленген. Бексұлтан, Әсет, жауап беріңіздер. Суретте не тұр? Не бейнеленген?
Мхм. Сұлтан Шымырқұл. Жауап беріңіз. Ақмарал. Okay, this is a picture of the brain of the human, yeah? Мына суретте адамның миы бейнеленген, иә? Егер сіздер білетін болсаңыздар, онда адамның миы оң жақ бөлікке және сол жақ бөлікке бөлінеді, иә? Ол орысша левое полушарие және правое полушарие. Ал ағылшынша левое және правое полушарие дегеніміз ол хемисфер деп аталады екен, яғни жазыңыздар. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Today is the 6th of November. So the theme is capabilities of human brain. What about the hemisphere? The left hemisphere. Бұл оң жақ. Так, сол жақ бөлігі. Левое полушарие. The right hemisphere. Маған үй жұмысын жазған кезде осы жазулар сіздің дәптеріңізде болмаса қабылдамаймын. Правое полушарие. Мынаны жазып алыңыздар. The left hemisphere and the right hemisphere. Okay. Жазған апай. Okay. Let's continue. What is the function of the left hemisphere? Сол жақ бөлігінің, мидың сол жақ бөлігінің функциясы қандай екен? Не нәрсеге негізделеді екен суретке қараған кезде? What is the function of the left hemisphere? Is it science or physics, astronomy, or what? Ғылым ба, неге жауап береді сол жақ бөлігі? Work. Басқа тағы не айтса болады? Сол жақ бөлігі туралы. Міне, сол жақ бөлігі ол көкпен бейнеленген, иә? Ал оң жақ бөлігі неге жауап береді екен? Дыбыстарға Music. слух па? Творчество, иә? Art. Talent. Тағы неге екен? Оқуға, гуманитарий, иә, мысалға? Okay. What is the present simple, guys? Present simple дегеніміз не? Сіздер мектеп уақытынан білу керексіздер оны, иә? Present simple tense дегеніміз ол нақты осы шақ екен, иә, дәл осы шақ. We use present simple for things that are always true or happen regularly. Яғни, present simple осы шақты біз күнделікті қайталанатын қызметтерге немесе әрқашан рас болып тұратын нәрселерге қолданамыз, иә? Яғни, мысалға, I work. Мен жұмыс істеймін. Яғни, мен күнделікті жұмыс істеймін деген сөз. The second is with adverbs of frequency. Adverbs дегеніміз не екен? Adverbs дегеніміз істеу, иә? Ал істеуді біз қай кезде қолданамыз? Істеу дегеніміз жалпы не қазақ тілінде? Yes.
істеу дегеніміз қазақ тілінде не екен? Яғни сіздердің уақытыңызды, мезгіліңізді білдіретін сөздер, иә? Мысалға usually, often, never, sometimes, always. Яғни usually ол обычно деген сөз, often дегеніміз көбінесе деген сөз, never дегеніміз ешқашан, sometimes кей кезде, always әрқашан, every week әр апта сайын, бір аптасына бір рет, аптасына екі рет, немесе күніне 3 рет деген сияқты екен, иә? What is the form of present simple? This is the form for present simple. As you see, the first column is the affirmative, the second column is question, and the third column is negative. What about the auxiliary verb? Auxiliary verb, it is that do. Yeah, we use do and does for the present simple, for example, because with this, without this adverb, auxiliary verbs, we can't use present simple, or we can't do any sentences. Яғни affirmative дегеніміз ол болымды деген сөз, иә? I work, you work, мен жұмыс істеймін, сен жұмыс істейсің. Ал question ол сұрақ. Сұрақ кезінде біз present simple'да do, does деген көмекші етістігін қолданады екенбіз. Ол көмекші етістіксіз ағылшын тілінде сұрақ жасалмайды. Яғни адамдар сіздер түсінбей қалады. Енді қараңыздар, do I, you, we, they деген кезде қолданады екен, иә? Ал егер үшінші жақта айтатын болсақ, he, she, it, ол дегеніміз орысша он, ана, это деп аударылады, ал қазақша ол деп қана аударылады, иә? Ол бұл деп қана аударылады. Сол кезде біз does дегенді қолданады екенбіз. Егер болымсыз сөйлемге келетін болсақ, тағы да біз көмекші етістікті қолданамыз, бірақ бұнда біз do'дың қасына not қосамыз, иә? Яғни I don't work, мен жұмыс істемеймін деген сөз. You don't work, сен жұмыс істемейсің, иә? Қазақ тілінде ол болымсыз сөйлемді жасайтын көмекші сөз, ол ма, ме деген сияқты екенін білеміз біз, иә? He, she, it doesn't work, ол жұмыс істемейді, бұл жұмыс істемейді, яғни тағы да does деген сөзді қолданады екенбіз. S жалғауын қолданамыз. Ал қарапайым сөзде сөздің соңына S жалғауын қолданамыз, иә? Okay. Guys, you are going to listen to the audio now, and this audio is about astronauts, how their brain will change in the space, and then you have to answer the 2 questions, okay? Сіздер қазір аудио тыңдайсыздар. Ғарышкерлердің ғарыштағы миының өзгеріске енуі туралы, яғни қандай өзгерістерге ұшырайды екен. Содан соң 2 сұраққа жауап беру керексіздер. Бірақ сіздер сабаққа қатыспай отырған болсаңыздар, онда қазір анық көрінеді. Astronauts' brains change shape during spaceflight. This is breakingnewsenglish.com. Researchers from the University of Michigan have found that astronauts' brains change shape during spaceflight. It is the first study to look into how the brain changes in space. Researchers looked at high-tech MRI pictures of the brains of 26 astronauts who spent time in space. 12 of the astronauts spent 2 weeks on the space shuttle, and 14 spent 6 months on the International Space Station. All of them experienced increases and decreases in the size of different parts of the brain. The longer an astronaut spent in space, the bigger the size differences were. The research produced some interesting findings. One was that no gravity means fluids do not drop in the body, so there is a shift in the brain's position inside the skull. The brain becomes either more squashed or bigger. The findings could help doctors to treat problems that affect the brain's function. They could treat people with problems caused by long-term bed rest. They could also help those who have a build-up of fluid in the brain, which can lead to brain damage. We will understand more about how neurons in the brain connect. The findings will also help future trips to Mars. Okay, it's all the audio. Do you understand it? Сіздерге түсінікті ме?
If you don't understand, you can't do any exercise. I am waiting for you. Сіздерге түсінікті ме аудио? Егер түсінікті болса, онда екі сұраққа жауап бересіздер. Біздің келесі жаттығуымыз тура осы аудиоға байланысты болады. Егер түсініксіз болса, тағы бір рет тыңдайық деп айтыңыздар. Бірақ мен сіздер үшін дайындалған материалдың барлығын өзім оқып отыра алмаймын. Егер сіздерден кері байланыс болмаса. I'm waiting for you. What have researchers of the university in the USA found? Аудиоға байланысты ақш университеті зерттеу уақытында не тапты? Okay, guys. Thank you to everyone. Сіздер тыңдап отырған жоқсыздар, сабаққа қатысып отырған жоқсыздар, олай болса сабақты жабамын.